18 сәуір халықаралық ескерткіштермен тарихи орындарды қорғау күні. Атаулы дата алғаш рет 1984 жылы атап өтілді. Қазақстанда ұлттық құндылық болып табылатын 25 мыңнан астам тарихи мәдени ескерткіш бар. Сондай-ақ 18 сәуір Африканың оңтүстігінде орналасқан Зимбабве республикасының ұлттық мейрамы тәуелсіздік күні. 1876 жылы Осман империясының боданда болған Болгарияда ұлт азаттық көтеріліс басталды. Ал 1993 жылы 18 сәуірде Алматыда дүниежүзілік экономикалық форум өтті. Оған әлемнің 30 елінен 100-ден астам ірі халықаралық және ұлттық компаниялардың басшылары жиналды. 1995 жылы Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан мен Түркменстан арасындағы достық қарым-қатынасты нығайту туралы және Ресей Федерациясы мен Қазақстанның арасында Байқоңыр ғарыш айлағын жалға беру туралы жарлығы баспасөз бетінде жарық көрді. 1996 жылы дәл осы күні оңтүстік Астанада экономикалық ынтымақтастық ұйымына мүше елдер өкілдерінің халықаралық конференциясы өз жұмысын бастады. 2006 жылы Павлодар облыстық «Звезда Прииртышья» газеті журналистика саласындағы жалпыұлттық «Алтын жұлдыз» сыйлығының иегері атанды. 1911 жылы жазушы, аудармашы Зейтін Ақышев дүниеге келді. Оның көптеген әңгімелері, повестер мен романдары халық жүрегінен орын алды. Көпшілігі орыс тіліне аударылған, драматургия саласында да жемісті еңбек етіп, «Жаяу Мұса», «Келіншек» атты туындыларын жазған. 1937 жылы ресейлік театр және кино актрисасы, кеңес үкіметінің халық артисі Светлана Немоляева дүниеге келді. Осы жылы 18 сәуірде филология ғылымының докторы, журналистика профессоры Абдулхамид Мархабаев дүниеге келіпті. 1940 жылы ресейлік балет артисі, балетмейстер, хореограф, педагог КСРО халық артисі Владимир Васильевтің туылған күні 18 сәуір. 1978 жылы спортшы, грек-рим күресінен халықаралық дәрежедегі спорт шебері, Қазақстан Республикасының бірнеше мәрте чемпионы, жастар арасындағы әлем чемпионы Валерий Матвиенко дүние есігін ашқан күн 18 сәуір.